Ринатты иттей талап болдыңдар ма? Негізі біздің елімізде одан да өзекті жағдайлар бар. Ол жайында ешқайсың ләм-мим демей отырсыңдар. Бізде мынау Қазақстанды қаптап кеткен қарақытайлар бүгін ғана ресторанға барып тамақ ішіп отырдым. Арт жағыма 2 қытай келіп жайғасты. Әңгімелерін естіп мен сұмдық анау шошыдым енді. Біреу айтады, біріншісі қалай бұл елдің азаматтығын алуға болады десе, екіншісі бұл жақтан бір қыз тауып үйлену керек. Бұл жақтың қалың малы арзан, көбірек ақша берсең кез келген саған тиеді дейді. Болмаса біреумен өтірік үйленіп, ЗАГСке тұрып алғаннан кейін ажырасып кетсең де болады. Қазақстан деген бұл майшелпек дейді. Біз осы жақта тамырлануымыз керек деп айтып жатыр. Сұмдық енді ананың сөзі. Амал жоқ, қаның қайнап қана отырады, не істейсің оны? Тұрып, жағынан бір берсең, қазір-ақ сенің қолыңды қайырып алып кетеді. Осы айдың басында солтүстік жаққа барып қайттым. Астана, Көкшетау, Бурабай жаққа. О жақта тіл мәселесі әлі жетімнің күйін кешіп жатыр. Мен 10 жылдың алдында сол Павлодар, Петропавл, Көкшетау, Қостанай жақта жұмыс істегем. Ол жақта даже қазақша сөйлейтін қазақтар жоқ болатын. Қазір 10 жыл өтіпті, 10 жылда әлі ешқандай бір өзгеріс көрген жоқпын. Барып, кез келген бір жерден қазақша талап етсең, есің дұрыс па деген сияқты ишарат білдіреді. Сондай аянышты әрине. Солтүстігіміз, жеріміз ен жатыр, қаншама миллиондаған гектар. Қазақ деген аттың төбеліндей гәне. Оңтүстікте біз қазір кезде енді қазақша сөйлемегендерді шығырып жеріп жатырмыз. Өйткені бұл жақта біздің санымыз көп. Санымыз басым болғаннан кейін олар еріксіз бағынып отыр. Ал енді солтүстікте ондай емес. Әлі қазақтың тілі өгей тіл болып жатыр. Неге соны айтпайсыңдар? Ертең тіліміз жұтылып кетсе, біреу келіп жаулап алса, орысы болсын, қытайы болсын, міне осы өміріміз біздің тозақ болайын деп тұр ғой. Тозақта ол өмірден іздемей-ақ қойыңдар. Сендер бірінші осы өмірдің тозағынан өтесіңдер. Егер еліміз жерімізден айырылсақ, ан өмірге барғанда 72 қатынмен қарқылдап, жырқылдап жүргенің не пайдасы? Ел болып, қазақ болып мына өмірден өте алмағаннан кейін. Сондықтан бізге қазір кезде ауызбірлік керек, жігіттер. Бірінші дін емес, бірінші тіл үшін күресу керек, жер үшін күресу керек. Міне сол кезде ғана біз ел болып қаламыз. Қалай, оймен келісесіздер ме? Жоқ, әлде лағнеттейсіздер ме? Мына жерге тіркеліп, ойларыңызды жазыңыздар. Бірге ақылдасайық.